Діннің апаты үшеу. Біріншісі пасықтық, пасық ғалым, Алланың жолын бұзушы. Екіншісі залым патша, үшіншісі шешім айтушы, шала молда. Ілімнің апаты ілімді ұмыту, өмірін босқа өткізу, жақсыларды балағаттау. Құлдай отырып, құлдай тамақтанамын. Мунафиқтың қасиетсіздіктің белгісі үшеу. Біріншісі өтірік сөйлеу, екіншісі уәдесін орындамау, үшіншісі аманатқа қиянат жасау. Шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге барма. Тапқан дүниеңді өзіңе жұмса, егер артса, бала-шағаңа жұмса, ал егер одан да артылса, туысқандарыңа бер. Одан да қалса, туғандарыңа бер, ал енді одан да қалса, басқаларға бер. Көңілді жүр, қонақты шын көңілмен қарсы ал. Кімде-кім «Ашхаду алла илляха иллаллаху» деген сөзіне берік болса, пейішке кіреді. Бұл сөздің мағынасы Алла тағаланың жалғыздығына, құдіреттілігіне, күштілігіне сенемін және куәлік беремін деген. Арам нәрселердің ішіндегі ең жаманы әйелің талақ айту. Алла тағаланың ең жаман көретіні кек сақтаушы кісілер. Әкімге мұң-мұқтаждарын жеткізе алмайтын кісілерге жәрдем етушілердің қыл көпірден өтуін оңай етемін деген Алла тағаланың уәдесі бар. Ей адам баласы, азға қанағат қыл, ал сен болсаң бай болайын дейсің, тағы да солай жасайсың. Мұндай әдетіңді қой, азға қанағат ет, бала-шағаңның саулығын тіле, одан артық байлық жоқ екен білгенің жөн. Қыздан туған бала жат болмайды. Мешітіңізді әшекейлемеңіздер, қалаларыңызды көркем ұстаңыздар, балаларыңыздың мәртебесін мадақтаңыздар. Әзіреті Жәбірел алейхи уассалам былай дейді: Ей Мұхаммед, қалағаныңша жасауың мүмкін, баратын жерің белгілі, бірақ жазасын да. Алла тағаланың рахымын да өзіңіз көресіз. Түнгі намазыңызды оқыңыз, оның сауабы артық. Кездескен кісіге құрметпен қараңыз. Бұл сіздің құрмет егесі екендігіңізді білдіреді. Жетімнің малы, дүниесі шашылып кетпеуі үшін саудаға қосып пайда келтір. Ал егер оны жасамаса, ол дүние закетпен жоқ болып кетеді.